Біз семьямызда 12 жансамбыз. Қазір біреуге пропискіге отырасың, ол бір себептерге байланысты бізді шығарып тастайды. Үш ай тіркеуден, пропискі тіркеуінде болмасаңыз, штраф тартады екесіз. Ол штрафты да тартып жатырмыз қазір. Балаларымыз 6-7-8-ге дейін бала бар, мектапта оқып жатқан. Сол балалардың қазір сібесіз үйде сабақ қарап отыруының өзі біздің жанымызға батып жатыр қазір. Собравшиеся в селе Коши жители рассказывают, в 2015 году около 300 человек купили земли в селах Коши, Тайтубе, близ Астаны. Но через год власти заявили, что документы на земельные участки были выданы незаконно. Госакты на землю у жителей изъяли на проверку. Люди не смогли узаконить недвижимость. Сейчас они требуют вмешательства прокуратуры. Прокуратура заявляет, сельский аким, начальник отдела земельных отношений и еще два десятка чиновников оказались под следствием по подозрению в подделке документов и незаконной продаже участков. Сейчас в Акмолинском районе проходит суд по их делу. На земельные участки наложены обременения. Ол шектеулер қойылған себебі осы жәбірленушілердің санын көбейтпеу үшін. Яғни ол, мысалы шектеулер болмаған жағдайда, бұл жерлер сатылып кеткісе, қайтадан тағы да жәбірленушілер өсе береді. Сол себептен осы сот процесс аяқталғанға дейін, тергеу аяқталғанға дейін, қазіргі таңда сот шешеді ғой енді. Бұл жер учаскелеріне шектеулер қойылған. В прокуратуре говорят, что до завершения процесса не смогут вернуть жителям пригородных сел госакты на участке. Сот өте ұзаққа созылып жатыр, 2 жыл. Былтыр алдыңғы жылы келіп жаңағы облыс әкімі бізге біш айтып қылған 2 айда шешіледі деп. 2 ай қайда? Міне 2 жылға кетіп бара жатыр. На суд по делу о предполагаемой незаконной продаже участков сельчан вызывают в качестве свидетелей. Когда завершится процесс, пока неизвестно.